Осы жолы Ермек Тылауовтың айы оңынан туды. Күресте 4 жылдан бері тер төгіп жүрген ол Краснодардағы жекпе-жекте алтыннан белдік тағынды. Еске сала кетейік, бұл сайыста қазақстандық палуаннан өзге ТМД-ның 35-ке жуық спортшысы қатысқан болатын. Кіл мықтылармен белдескен тараздық тума жеңісіне дән риза. Бұндай мақтаныш әрине болды. Өйткені бұл жарыста бірінші рет қатысып отыр Қазақстаннан, және бірінші сондай белбеу болып тұр. Яғни және гран-при болып тұр. Сондықтан өте бағалы болды. Бұл белдігіміз алтын деп аталады. Алтын белдік. Бірақ алтыннан емес. Жоқ, бірақ алтыннан емес. Тоғызында бізде қазақтың 550 жылдық хандығы өтті. Өкінішке орай өз қаламда сол уақытта бола алмадым. Бірақ тоғызында Краснодарда сол Қазақстан намысын қорғап жаттым. Яғни осы жеңісімді қазақ хандығына 550 жылдығына арнаймын. Сөз арасында Ермек жетістігінің сырымен бөлісті. Балуан бұл спортта денені шынықтырумен қатар қуатты астан бас тартпау керектігін жеткізді. Тамақтың несін калорияларын өзгертеміз, көбінесе белок жеуге тырысамыз, углеводты азайтып дегендей. Ет қойымыз? Ет жейтіміз көбінесе. ММА бұл әртүрлі күрестің түрлерінен алынған ережесіз жекпе-жек. Сондықтан сері мұнымен шектелмей талай асуларды бағындыруды көздеп отыр. Айша Төленді, Михаил Полищук, хедлайнер.